Эстафета алауы еліміздің батыс өңірінде де тұтанды. Оралда есімі елге танымал тұлғалар алау ұстап қаланың басты көшелерімен жүгіріп өтті. Топтың арасында сол өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы да бар. Ақжайық өңірінде өткен салтанатты шара жайлы тілшіміз баяндасын. Эстафета алауы бүгін сағат дәл 10:00-де еліміздегі ең байырғы жоғарғы оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің жанында тұтанды. 28-ші универсиаданың алауы қолына алғаш болып тиген ел мақтанышы Риода өткен олимпиада ойындарының жүлдегері Екатерина Ларионова кейін оны Азиадада байдарка және каноэ есуден ел мерейін асқақтатқан спортшыларға табыстады. Салтанатты шараның бірінші кезеңінде универсиада алауы достық және Еуразия даңғылы арқылы жүріп өткен айтқым келеді. Волейбол, бокс, самбо, ауыр атлетика мен шахмат секілді спорт түрлері бойынша өтетін байрақты бәсекелерде өңір намысын қорғап жүрген жас спортшылардың айтар ойы ортақ. Бәсібейік шараның бел ортасынан табылған спортшыларымызды тыңдап көрсек. Бүгін міне осындай керемет шарада тұрмыз. Біздің Орал қаламызда эстафета алауы жағылып жатыр. Біз соны екінші болып жүгірейін деп жатырмын. Мен өзім грек-рим күресінен жастар арасында әлем чемпионы, Азия чемпионы болам. Бүкіл отандастарымызға, жерлестерімізге қолдау көрсетейік, жанкүйер болайық. Бүкіл жастарды спортпен шұғылдануға шақырамын, насихатты, спортты насихаттауға. Жерлестерімізге жеңіс тілеймін. Ел мерейін асырған шараның екінші кезеңі мұз спорт сарайында жалғасын тапты. Бұл жерде жерлестеріміз Абзал Әжіғалиев, Нұрберген Жұмағалиев, Анита Ногай мен Айдар Бекжанов және Нұртілек Қажығалиев сынды саңлақтар жаттығып жүр. Ұлттық құрама сапында өнер көрсететін спортшылардың жетістігіне жас буынның қызыға қарайтыны рас. Ал эстафета алауы қаладағы көрікті мекеннің бірі теннис кортында мәреге жетті. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, Хабар 24.